Манипуляция бізде жүрек аускультациясы болып табылады. Жүрек аускультациясында бізде 5 нүкте бар. 5 нүктеміз олардың арасындағы бірінші, екінші тонның айырмашылықтарын, олардың арасындағы систолалық, диастолалық шуларды және де патологиялық қандай да бір үшінші тондарды естуіміз керек. Бірінші тон ол бізде жүрек ұшы түрткісіндегі жүрек ұшы түрткісінен табамыз. Жүрек ұшы түрткісін біз пальпация жасаған кезде тауып алғанбыз, сол нүктеге қоямыз. Жүрек ұшы түрткісі ол екі саусаққа сәйкес келу керек, және де ол оң жақ қарыншаға сәйкес келеді. Бұл жерде бізде бірінші тон басым естіледі, және де ырғақты естіледі. 5-ші қабырға аралықта орналасқан. Келесі нүкте ол екінші қабырға аралықта, пациенттің оң жағында екінші қабырға аралықта төстің бойынан қоямыз. Бұл қолқалық нүкте болып табылады. Үшінші нүктеміз ол өкпелік нүкте болып табылады. Ол дәл осы қолқалық нүктеге параллель орналастырамыз, сол жаққа таман. Бұл екеуінде де екінші тон басым естіледі. Арасында ешқандай шулар естілмейді. Төртінші тон ол семсер тәрізді өсіндіге қоямыз, ол үш жармалы қақпақшалық нүктесі болып табылады. Бұл жерде бірінші тон басым естіледі. 5-ші соңғы тон ол Боткин-Нерба нүктесі болып табылады. Ол 4-ші қабырға аралыққа қоямыз. Боткин-Нербада бірінші және екінші тонда екеуі де қатар естіледі, яғни басым ешқайсысы жоқ. Осымен келесі манипуляция бұл жаңағы жүректің соғу жиілігін анықтау. Оны бірнеше әдіс бар. Негізінен ең оңай әдісі ол пациенттің қолын сұраймыз, екі қолында аламыз. Екі қолындағы тамырды өлшеп отырып, екеуінің симметриялығын анықтаймыз ең бірінші, және де толымдылығын анықтаймыз. Толымдылығын анықтаған кезде екі саусақтың арасына қойған кезде екі саусақта қан үйіп қалу керек. Және де біреуін қойып, екіншісі арқылы секундомермен өлшейміз.